Бесінші дәрістің тақырыбы шетел тілінде берілген тапсырмаларды орындауда онлайн сөздік пен онлайн аударманы қолдану. Тақырыптың негізгі сұрақтары мәтінді немесе бетті аудару үшін ең жақсы онлайн құралдар. DeepL аудармашы мәтінді аударудың ең жақсы онлайн құралы. Ең көп қолданылатын аударма құралы Google Translate, Microsoft Translator, WordLingo, Multitran, Prompt Translator. Аударма бір тілде бейнеленген мазмұнды екінші бір тілге әрі дәл, әрі толық қайталай бейнелейтін тілдік қимыл. Аударма теориясының объектісі – аударма, ал міндетті аударма практикасында өмір сүріп отырған әр түрлі құбылыстарды реттеп, сұрыптап, жинақтай отырып, оларды практикаға жетекшілікте ете алатын теория деңгейіне көтеру. Ал аудармашылар болса, осы теория негізінде практика барысында кездесетін әр түрлі нақтылы мәселелерді жан-жақты дұрыс шешуі қажет. Мәтіннің бір тілден екіншісіне аударылуына келетін болсақ, аударманы жетілдіруге жақын болу үшін тәжірибелі аудармашыны қолдану ұсынады. Егер бұл мүмкін болмаса, онлайн аударма құралдарын пайдалану керек. DeepL аудармашы мәтінді аударудың ең жақсы онлайн құралы. DeepL интеллектуалдық автоматты аудармашы және күмәнсіз үздік онлайн аудармашы. Ол ұсынатын аудармалар басқа онлайн аудармашылардан асып түседі. Оны пайдалану қарапайым және басқа онлайн аударма құралдарымен салыстырылады. Тек сайт пішініне аударылатын мәтінді теріңіз немесе қойыңыз және аударманы алу үшін мақсатты тілді таңдаңыз. DeepL аудармашы қазіргі уақытта ағылшын, француз, испан, итальян, неміс, поляк тілдерінен қосылғанда шектеулі тілдерді ұсынады. Дегенмен ол басқа аударма құралдарына қарағанда тамаша аударма құралы және сапасы жоғары. DeepL сайтының жұмыс үстелін қарайық. Жоғарыда тұрған сілтеме, яғни кіру сілтемесі, одан кейін бұл DeepL аудармашысын компьютерімізге жүктеп алуға болады. Компьютерге орнатып, қондырып, компьютер арқылы жұмыс істеуге болады, немесе сайтта да жұмыс жасауға болады. Бұған жұмыс істеу үшін тіркелеміз, сайтқа тіркелеміз. Тілді таңдаймыз, аударатын, яғни аударып болғаннан кейін аударғаннан кейінгі нәтижені сақтауға болады. Ең көп қолданылатын аударма құралы Google Translate. Google Translate ең танымал онлайн аударма құралдарының бірі. Аударылған мәтіндердің сапасы жоғары құралдармен, бірақ DeepL сияқты емес көп тілді аударма құралы. Егер бұрын бұл көп тілді аударма құралы өте төмен сапалы аудармалар ұсынса, соңғы уақытта сенімді аударма сайтына және әлемдегі ең көп пайдаланатын сайтқа айналды. Мына жерде көрсетілгендей сайт сілтемесі, одан кейін сіздер сайтқа тіркелесіздер. Тіркелмесеңіздер де болады, қолдануға болады, тіркелмейді. Одан кейін тіл таңдайсыз, яғни тіл таңдауға болады, яғни дайын құжатыңызды енгізуге болады.
Microsoft Translator Билл Гейтстің фирмасымен ұсынылған ол маңызды құрал және басқа интернеттегі аударма бағдарламаларын құруға бағытталған. Бұл аудармашы өте күшті және 40-тан астам тілге аударылған. Microsoft Translate басқа тілде сөйлейтін адамдармен тікелей сөйлесу мүмкіндігін беру арқылы, тікелей сөйлесу мүмкіндігін қамтамасыз ету арқылы өзімен ерекшеленеді. WorldLingo мәтіндерді онлайн режимде 30-тан астам тілде аудару құралы болып табылады және онлайн аударма сайттарында үздік бәсекелесі болып табылады. Оның нақты дизайны бар және бастапқы тілді автоматты түрде анықтайды. Сондай-ақ сайт аударма сапасы жақсы. Ол кез келген құжаттарды веб беттерді және электрондық почталарды аудара алады. Бұл аударма құралы өте оңай, бірнеше мүмкіндіктерді қамтиды және бірнеше файлды қолдайды. Prompt Translator аударма сапасы орташадан сәл жоғары сенімді аударма сайт. Бұл ағылшын тілінен және 15 басқа тілдерге автомат түрде аударуға мүмкіндік береді. Бұл аудармашы бастапқыда кәсіпқойлар, бизнес және жеке пайдаланушылар үшін жасалған. Prompt Translator мәтіндерді, веб беттерді, PDF файлдарды және тағы басқа аударуға болатын Windows үшін әзірленетін көп тілді аударма құралы. Мультитранс сөздігі бұл шет тілдерін үйренуге немесе аударма жасауға арналған онлайн аудармашы. Шетел сөздері мен сөз тіркестердің өте үлкен және үнемі жаңара отыратын базасы сөйлемнің мәнмәтінде сәйкес келетін қажетті шетелдік сөздің сөз тіркесінің немесе қарапайым сөйлемнің аудармасын тез және тиімді табуға мүмкіндік береді. Сөздіктің көп тілдігі аудармашыларды да қуантады. Ағылшын, француз, неміс, испан, итальян тілдерін басқа мультитрансонымен қатар эстон, латыш, жапон, тіпті африка тілдері сияқты сирек тілдерді ұсынады. Мультитран кәсіби аудармашылар үшін нағыз таптырмас құрал. Всем доброго времени суток, это канал Инструктаж, и сегодня я рассмотрю основные онлайн-переводчики на русский язык, которые бесплатные и лучшие. И сразу скажу, что это DeepL.com, Яндекс.Переводчик и Google-переводчик. Итак, давайте рассмотрим, в чем плюсы каждого и каким же переводчиком пользоваться. Для начала DeepL.com. Однозначный плюс в том, что он очень качественный, то есть язык переводит очень качественно, то есть распознает и переводит, и знает сленг, знает такие всякие нюансы, но проблема в том, что очень мало языков. То есть если у вас не основные языки, типа там английского, немецкого, и других крупных, то вы не переведете. Здесь всего, как видно, языков 8, по-моему, 4, 9. И, соответственно, выбор маленький, но очень качественно переводит. Также из, скажем, плюсов, то, что можно отдельное слово выделить и выбрать другие вариации. То есть, к примеру, вы думаете, что здесь неправильно что-то написано, вы можете взять другую формулировку и самому перевести какие-то значения, с которыми вы не согласны. То есть, если добавить редакт свой переводчик, то это один из лучших переводчиков. Теперь перейдем к следующему переводчику. Это Яндекс.Переводчик. Яндекс.Переводчик из плюсов 98 языков, да, то есть вообще почти все языки основные. И на русский переводит достаточно качественно, ну, как и с русского. Но если вам переводить, например,
с английского на немецкий, то уже будет хуже, чем в DeepL. И также здесь нельзя редактировать. То есть он не подсказывает вам какие-то другие вариации слов, как в DeepL, а сразу дает уже готовый результат. Поэтому, по моему мнению, DeepL чуть лучше, чем Яндекс. Но в Яндексе, конкретно английский, русский, пара это очень хорошая и достаточно качественно все переводит. Плюс много языков. Ну а из минусов нет редакта, и иногда язык чуть-чуть слишком много сленга. Вот, и к третьему перейдем, это Google переводчик. У Гугла тоже большое количество языков. Переводит он, я бы сказал, хуже, чем Яндекс и хуже, чем DeepL, но не намного. То есть, в принципе, им можно пользоваться, все понятно, но в целом он хуже, чем эти два, и поэтому я его не советую. Но в определенных нишах Google переводчик лучше. Это там, где не русский язык. То есть, к примеру, вам надо перевести с английского на французский. Здесь будет Google переводчик лучше, чем Яндекс переводчик. То есть там, где не русский язык, потому что Яндекс фокус на русский язык, то если у вас какие-то западные два языка, то лучше пользоваться Google. Вот, а так DeepL для 8 языков западных топ. Его советую именно для тех языков. А все другие языки уже Яндекс и Google. Ну вот, в принципе, и все. Аударма тіл қызметінің бір түрі ретінде бір тілде айтылған ойларды басқа тілдің құралдарымен соған сәйкестікте немесе толық құндылықта беру процесі. Сәйкестіктегі және толық құндылықтағы аударма түпнұсқаның ерекшелігі мен мазмұнын дәл және толық түрде жеткізумен бірге оның тілдік түрлерін барлық құрылымдық ерекшеліктерімен, стилімен, лексика және грамматикасымен қоса есептегенде аударма жасалатын тілдің мінсіз үйлесімділігімен тиянақталады. Қандай да бір мәтінді немесе ауызша сөйлеген сөздерді басқа тілдік құралдармен жеткізу, бір тілден екінші тілге аударылған мәтін, аудармашы қызметінің нәтижесі мәтін, бір тілде айтылған ойларды басқа тілдік құралдармен жеткізу процессы.